Ел қариясы, ел қазынасы осындай атаумен облыстық қарттар үйінде қайырымдылық шара өтті. Әнімен бие жарасқан әсерлі кештің негізгі мақсаты қарияларға құрмет көрсету, оларға қуаныш сыйлау. Қазыналы қарттар қай уақытта болмасын сый құрметке лайықты. Қаламыздағы домбыра үйірмесінің бүлдіршіндері мен ата-аналары қарттар үйінде мерекелік шара ұйымдастырды. Игі бастамаға үкіметтік емес ұйымдар да мұрындық болды. Күмбірлеген күй қарттардың көңілін толқытып қайталанбас әсер сыйлады. Сол енді біздің балдар домбыра тартады, гаджет емес. Содан кейін мына домбыра арқылы бізде мына көп қазақтың балдар тілі орысша шығып кеткені бар. Домбыра арқылы балдардың қазақ тілге, қазақтың өнеріне қызығушылық болып жатыр. Көптен көп рахмет бізді үстіп қолдап жатқанына. Мына қарттарға біздер алдына 27 декабрьде келіп кеттік. Сонда қарттар өте жылы қабылдады. Содан кейін біз отчетный концерт беруіміз керек еді. Сол отчетный концертпен осына келеміз деп шештік. Ата-аналар, балдар бәрі қолдады. Балаларды дамыту орталығының бұл кеші есептік концерт ретінде берілді. Әрдайым қарттарды қуантуға дайын бүлдіршіндер қарияларға базарлықпен екінші мәрте келді. Қайырымдылық кештен бөлек орталық өнерпаздары түрлі конкурстарға қатысып, бір жылдың ішінде жоғары дәрежелі орындар иеленіп жүр. Соның бірі әмір. Ол осындай шара арқылы қарттарға керемет көңіл күй сыйлағанына қуанышты. Сегодня мы пришли к бабушкам и дедушкам. Бүгін біз ата-әжелерге келдік. Біз оларға бір жылда үйренген шығармаларымызды орындап бердік. Оларға қатты ұнайды деген ойдамыз. Олар бізді өте жақсы қарсы алды. Негізі домбыраны жақсы үйрену үшін еңбек пен талпыныс қажет. Біз қазір Адай және Ерке Сылқым күйін орындаймыз. Қариялар мейірімді болғандықтан өте керемет өтіп жатыр. Тағы да тәлкегімен олар мұнда түрлі себеппен келуге мәжбір болды. Бірақ мұндағылардың барлығы да қамқорлыққа бөленгісі келеді. Осындай шаралардың арқасында қарттардың өмірге деген құштарлығы артады. Олар үшін түрлі үйірмелер мен шеберханалар жұмыс істейді. Қанша жерден қамқорлық жасалса да, қам көңіл жандар қамқорлыққа зәру. Гауһар Нұрлыбекқызы, Тілеуқабыл Ғұмаров, жаңалық қызметі.